Ақ қабатта абзал жандармен өткен кездесудің алғы сөзін Нұр Отан партиясы Түркістан қалалық филиал төрағасының орынбасары Алмасбек Темірбаев алды. 25 наурыздан 25 сәуірге дейін жалғасатын топ құрамының жұмысымен таныстырып, жүйелі әңгіменің ретін сөйлетті. Денсаулық сақтау қызметкерлерінің елбасыға деген сенімінің кәміл екендігін жеткізді. Осы тұста бастауыш партияның да рөлі басым. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ерлігінің, ерен еңбегінің арқасында қазақ елі дүниежүзіне танылған, әлем мойындаған мемлекет болды. Елбасы Назарбаевтың басшылығымен кең ауқымды экономикалық, саяси және әлеуметтік реформалар жүзеге асырылды. Қазақстан мемлекеттілігінің негізін қалаушы еліміздің тұңғыш президенті Назарбаев халықты жарқын істерге жұмылдыру, қоғамдық татулық пен келісімді нығайту, бүкіл халықаралық қоғамдастықтың ризашылығы мен құрметіне ие болған жаһандық және өңірлік бейбіт бастамалардың авторы ретінде елдің сыртқы саяси бағытын дәл айқындау ісіне орасан зор үлес қосты. Мемлекет басшысының жан жақты сараланған ішкі және сыртқы саясатының арқасында еліміз саяси және әлеуметтік экономикалық сілкіністерге ұшырамай, елімізді дамудың өтпелі кезеңіндегі қиындықтар мен сынақтарды еңсеріп, ілгерілеу мен өркендеу жолына шықты. Сондай ақ шарада қалалық қоғамдық штаб төрағасы облыстық мәслихат депутаты Үмбет Жүсіпбаев та қатысып, өмірлік ұстанымы мол іскер басшының ел дамуы жолындағы жетістігін жіпке тізді. Қарапайым мысалды дәйекете отырып, жұмыссыздықтың жойылуына көпшілікті сеп болуға шақырды. Ұлтаралық қақтығыстан аулақ елдің экономикалық құлдыраудан да ада екенімізге шүкір еткеніміз жөн, дейді өз сөзінде. Енді жалпы проблема жоқ емес, проблема бар барлық жерде. Егер проблема болмаса, мен өзім шығым, ол даму болмайды. Даму болмайды. Сондықтан проблема бар. Ол проблеманы шешу үшін біздер жалпы елбасының өзінің қойған жоспарлары, 5 жылдық, 7 жылдық, 10 жылдық, 30 жылға дейін, 50 жылға дейін жоспарларын қойды. Біз тек қана соның соңына еріп, осы бағдарламаларды орындап тұрсақ, мен өзім шығым, жаңағы қариялар айтады ғой, қой үстіне Бозторғай жұмыртқалайтын кез келеді. Біз оның шет жағасын көріп жатырмыз. Қазіргі таңда бүкіл әлемде 17 мемлекеттің президент сайлауына дайындық жүруде, ал біздің таңдау тек елбасының саясаты. Оны қолдап қуаттайтынымыз анық. Елбасы ұстанған сара жол мен мағыналы кредо әрбір қазақстандықтың жүрек қалауы. Сонда ғана өркендеген елімізде кәсіпкерліктің көкжиегі кеңейіп, дамушы елдер қатарында оза тұратынымызға ешкімде кедергі болмас. Ахмарауға Ниғыз Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.